Келесте есеп, құрметті оқушылар. Сыйымдылықтары 6 пикофарад және 9 пикофарад болатын шардың потенциалдары берілген. 200 вольт, 800 вольт деп тұр, 1 пикофарадта 10-ның минус 12 дәрежесі фарад бар. Сонда ол 6 көбейтілген 10-ның минус 12 дәрежесі фарад деп қояйық. 9 көбейтілген 10-ның минус 12 дәрежесі фарад, Так, есептің шарты. Екі шардың қосынды заряды қандай дейді. Екі шардың қосынды заряды қандай? Және шарлардың түйіскеннен кейінгі потенциалы қандай дейді. Потенциалы қандай? Так, қосынды заряд, Так, Q тең болады Q1 қосылған Q2. Конденсатор дегеніміз не ол? Q-дің О-ға қатынасы, Осы жерден Q-ді тауып көреміз. Су дейді. Су, су. Так, енді осылай қолданып көрейік енді. С1, О1 қосылған С2, О2 деп. Так, мәндерін орнына қоямыз. Так, пикофарад ретінде ала салайық. 6200 қосылған 9800. Так, сонда Q тең болады. Жауабы 8,4 көбейген 10-ның минус 9 дәрежесі кулонға тең. Яғни бұл жаңағы шарларымыздың қосынды заряды. Енді түйіскеннен кейінгі потенциалы қандай болады дейді. Түйіскеннен кейінгі. Бағанағы формулаларды қолданамыз. Қасиеттеріне сүйене отырып, түйіскеннен кейінгі потенциалын табу үшін С1, О1-ді қосамыз С2, О2-ге. Және конденсат сыйымдылықтардың қосындысына тең екен. 6200 қосылған 9800 вольт. Бөлеміз пикофарад ретінде алсақ. 15 шығады. Так, сонда пикофарадтар қысқарып кетеді. 560 вольт болады екен. Так, міне бұл біздегі жаңағы түйіскеннен кейінгі потенциал.